Мақат ауданда жасыл ел жастар еңбек жасағының 14-ші еңбек маусымы ашылды. Бұл ауданда 16 мен 29 жас аралығындағы 200 студент пен жұмысы жас мектеп түлектері жасыл ел еңбек жасағының қатарында жұмыспен қамтылды. Қоршаған ортаны табиғатты қорғау мен экологияны сақтауға бағытталған бағдарлама жастардың еңбекке ынтасын арттырып, туған өлкесіне деген сүйіспеншілігін оятуды көздейді. 2005 жылдан бастап елбасымыздың бастамасымен жасыл ел бағдарламасы биылғы жылы 14-ші рет өзінің жұмысын жалғастырып отыр. Бұл бағдарламаның негізгі мақсаты студент жастарды уақытын тиімді пайдалануға, олардың әлеуметтік жағдайын шешуге бағытталған. Биылғы жылы біздің Мақат ауданы бойынша 200 сарбазды осы жасыл ел жасағына қамту жоспарланған болса, күні бүгін 140 сарбаз көгалдандыру жұмыстарына тартылып отыр. Яғни студент жастар мен жұмыссыз жастар. Бұл бағдарламаның жастарға берері көп. Жастар өздеріне берілген учаскелерді, яғни саябақтарды көркейту, абаттандыру жұмыстары мен көше тазалығына жұмылдыруда. Сонымен қатар ауданның қоғамдық мәдени өміріне де белсене араласып, жазғы демалыс кештерінің көңілді өтуіне ықпал етуде. Биылғы жылы жасыл еңбек жасағында алғашқы жұмыс жасауым. Бұл жұмысқа кіргеніме өте қуаныштымын. Өйткені бұнда ауданымыздың көркейіп көгалдандырып, абаттандыру жұмысына өз үлесімді қосып жатырмын. Және де осындай жасыл жасағы жыл сайын жалғасын таба берсін демекпін.